Түркістан облысының полицейлері шетелдік көліктерді есептен шығарып беремін деп жалған қызмет ұсынған күдіктіні анықтады. Тәртіп сақшылары әлеуметтік желілерде мониторинг жүргізу барысында күдікті жарнаманы байқаған. Онда Армениядан әкелінген автомобильдерді есептен шығару бойынша күмәнді қызмет ұсынылған. Яғни 1 миллион 200 мың теңгеге көмектесетінін жазған. Тәртіп сақшылары азаматтарды барлық мәселені тек заң аясында шешуге шақырады. Айта кетейік, елімізде 23 қаңтардан бері шетелдік автокөліктерді заңдастыру бойынша акция басталды. Соңғы 3 күнде Түркістан облысы бойынша 879 адам өз көліктерін тіркеп, мемлекеттік нөмір алған. Аталған күмәнді хабарландыру бірден назарға алған полицейлер күдіктіні жеке басын анықтады. Ол Қостанай облысының тұрғыны болып шықты. Полиция қызметкерлері автокөлік жүргізушілеріне қырағы болуға және осындай күмәнді мәліметтерді ұсынатын интернеттегі хабарландыруларға сенбеуге кеңес береді.